алыс басып жазар қалағандарға кәсіпкерлер тарапынан көмек көрсетілді абай ауданы бойынша пробация қызметінде есепте тұрған әлеуметтік шағынан аз қамтылған 20 отбасыға азық түлік себеттері таратылып өтініш айта келгендердің үйіне көмір жеткізіліп берілді қалдыгүл әжейдің ортаншы ұлының пробация қызметіне есепке алынғанына алтайға айға тапты. осы аралықта жазасын өтеушінің отбасына жан жақты қолдау көрсетіліп кәсіпкерлердің тарапынан көмек беріліп келеді баласының түзу жолға түсуіне жөн сілтеген жандарға бүгін ана жүрек алғысын жаудырды балам бір жылдан бер есепте тұрады Ө, жерде жердегі жерге балам жақсы болды жұмыс тауып берді балама түнгі шықпайды менің жағдайымды біліп ыдырыс деген балам қамтамасыз етіп ватыр жаңағы көмір отын судан бәрінен қамтамасыз етеді осы професиоарға алғысымды шексіз білдіремін баламды түзу жолға салғанына абай ауданы бойынша пробация қызметінде есепте тұрған әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасыға азық түлік себеттерін таратқан ыдырыс сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өтініш айта келгендердің үйіне отын көмір жеткізіп берді екі жылдан бері осы пробациямен жұмыс жасап жатырмыз ә, Жағдай төмен отбасыларға көп балалы аналарға продукты көмір суымен ә, көмек беріп жатырмыз провацияда есепте тұратын балдарды өз компаниямызға жұмысқа орналастыру жатырмыз бұндай қайырымдылық шараларды біз тоқтатпаймыз алдағы уақытта да жалғастырамыз өмірде шалыс басқан жандарды қоғамнан алшақтатпай қайта оларға қолдау білдіріп келе жатқан әлеуметтік қоқтық көмек көрсеті орталыға психологиялық жұмыспен қамту сондай ақ құжаттандыру жағынан көмек көрсетеді осы орайда жыл бері абай ауданы бойынша 20 жазасын өтеуші жұмысқа орналасыпты пробация қызмет есебінде тұрған азаматтарды қоғамға бейімдеу мәселесі бойынша кестеге сәйкес үнемі мекен жайлар тексеріледі жұмыспен қамту арқылы жұмысқа кіргізіледі және осы әлеуметтік өміт, жағдайы төмен отбасыларға да кәсіпкерлер арқылы азық ә, түлікпен немесе көмір отынмен қамтамасыз етілуде қазіргі таңда жұмыспен ә, жұмысқа жыл басынан бері жиырма азамат жұмысқа кіргізілді алдағы уақытта да бұндай іс шаралар жиі жүргізіледі абай ауданы бойынша 460 адам қоғамнан оқшаулауға байланысты емес жаза түрімен сотты болған осырайда орайда есепте тұрған азаматтарға профилактикалық тексеру жұмыстары тұрақты түрде жүргізіліп тұрғады. мұндағы мақсат істі болғандарды дұрыс жолға қарай бағыттау гүлнар асқарқызы нұркен шалбиев асылбек мансұрхан жаңалықтар